Әзірді Татарстанның күні күншығыш қабірлерім. Студияда Гүлназ Гизатуллинам исәмсіз бүгінгі программада. Ішші құлылар қам ердем шаралары керек. Ауырлықларға да қорамастан, әлметлер қарбилерге бұлшыны дауам етем. Волонтерлар изгі үште ердем сұрой. Әтей командир ұстас, әлмет соғышан бірдемлік ұйшмасы жетекшісі Геннадий Денисов білен қошлашты. Тезлікке кейіну бірінші ердем көрсету яңғын сүндіру, зе электростанциясында ярышлар ұзды. Хар кім күзінің соңғы жылы күндерінен файдаланып қолырға ұшығам, кімдір табиғатта ел итерге шығам, икіншілер башқалар тошлап қолдырған шөпшарны жейштірам. Шахар қызметлері қан предприятиялары қызметкерлері үмеге шықтым. Шахарының 4 майдан шығында 70-тен ортық кішім тәртіп орнаштырды. Что вам уже удалось собрать? В основном бутылки, вон. Мусор, опять же, пищевые отходы. Исемліктегі бірінші проблемалы билеме базовая хам обезная урамнары киселешінде гараж кооператива. Муниципаль предприятия хызметкерлері шын купиллар дауымында гаражларға үмеге шығу традиция. Куплерін әлігі урын хар уақыт шоқ қатыра. Люди что пьют, то и бросают, они за собой не убирают. Поэтому таким организациям, как наша, приходится за ними вот так ходить убирать. Гүлшан Таирова шахар хам район бойынша қатнашқан үмелерінің есебін хатырлемейм. Шахарда ме, яки ауылда ма, мүхим түгіл. Хар жерде де күн күріш қолдықлары үйіліп йотады ел. Хатын қызлар уақыт ек шөпшарны жештырған орадам, иратлар түзіліш қолдықлары жиям. Әлігі участықны жештіруғам, 40 кіші хам 6 бірәмлік техника шыққан. Бірінші түркім гараждар арасындағы юлларны шестартам, жемірілген боксларында сөтерге туры келешек. Ішкі тауышлары Радишев, Гагарин, Белогласов хам Ленин урамнарында йоңғырап тұра. Берді спортшылар, елшылар хам коммуналь хызметкерлер барлыға 45 кіші шимбе үмес уздыра. Шисталық үшін күрешушілер ішігі алдын чоғанлардың құтқару бұры үшін қойған. Хороший двор, да, с детской площадкой, чтобы и маленьким детишкам можно было поиграть, и большим, то есть разного рода. Конструкцию можно поставить. Жерлі халық хам шахар хокиметінің тілеклері туры келем, әмі әлігі территорияға түгел хам бірден план әлігі юк, бар дек планлар ғына бар. Хамым шахар мәсіне 4 участыққа 10 шахар учрежденсі қызметкерлері барлығы 74 кіші хам 11 бірәмлік мақсус техник шықты. Бастрыкин әлметтегі юрт түзіліші білен бейлі халіні өз контролина олдым. Әлігі хабар Россия текшіру комитеті мағлумат өзәгінің телеграм каналында пейда болдым. Россия текшіру комитеті рейсі юртта яшаушыларының хокукларын бұзу факты бойынша текшіру барышы турында доклад тәләп етті. Исігізге түшіребіз. Ленин урамындағы 187-ші юртта яшаушылар енашеда алып барылған юрт түзіліші нормаларының үтәлішінде шикленем. Участықта 2 ойрым юрт үшін негіз салынған болған, әмі түзіші олышынғаннан соң проектта өзгерген юртта яшаушылар өз проблемалары білен біздің телекомпанияға да мұражағат етті. Россия Федерациясы текшіру комитетінің Татарстан бойынша текшіру идарасында текшіру ұйыштырылған, оның нәтижелері турында Александр Бастрыкин Россия текшіру комитетінің Татарстан Республикасы бойынша идарасы жетекшісі Валерий Липскийға хабар етерге бұйырды. Әлмет соғышан бірдемлік жетекшісі Геннадий Денисов білен қошлашты. Нефтші мәдәниет сарайына дистелеген шахар халқым, қызметташлары, дұслары, туғанлары жиылды. Ол харби, ұстас, хамсоқ предприятиялары жетекшісі болырға үлгірген. Ғымырының соңғы елларын іштимағы ішке бағышлаған Геннадий Денисов 14 сентябрда орабыздан кетті. Опять своим ребяткам. Да, говорит, своим ребяткам. Были для него мы и будем всегда. Хатта харбилер да көз яшларын тыя алмаған уақытлар бола. Геннадий Денисов білен қошлашырған дестелеген әлметлі жиылды. Әлікігі хам хазірге қызметташлары, дуслары, яқынлары, туғанлары. Қошлашы шарасында запастағы подполковникның түп тұрмыш этаплары еске алынды. Ол 22 яшында Афганстандағы харби компанияда да қатнашам. Ғымрының соңғы елларында ветеранлар ұйышмасын жетеклі. 12-ші мәктепті мұғалім болып та жылы нефтшілерінің соқ предприятияларын жетеклі. Хам туған ауылы рус соқташы бошлығы да болам. Барысы да оның ердемшіл кіші боларақ еске алам. Көрші бүгілме хам шолыдан да соғышан бірдемлік уәкілдері келген еді. Геннадий Денисов білен харбилер шахушлаштылар, ол рус оқташы зиратында жерленді. Шахар паркындағы Ассоль-Кавса активистларын тыл фронтының шын соғышылары деп отап болам. Штаб есімлері өзгерсе дәм, оларының мақсатлары бір. Ешірну етмелері өріп, харбилерге гуманитар юк ұзату. Әмі қазір волонтерлар ердемге мұқтош, өзі біздің солдаттарға болушы үшін олар бірлешірге шоқыра.
Вот на сегодняшний день мы плетем 312-ю сеть, и она уже больше подходит к осени. Здесь оттенки это желтые листвы, также темные листвы. Әлге ханымнар біздің томашашыларға яхшы таныш. Біз штабның Астольковсындағы шендігі турында көп тапқырлар сөйледік. Әмі береге етмелер үрге хаманда шулық 10-15 кіші келем. Олар білен біргеліп, Россия солдатларына ердем итерге башқа әлметілер қушылмай. Харби операцияда кімніңдір обысы, көршісі, қызметтеші, танышы қызмет етем. Оларға барынан да ауыррақ. Штаб ердемшілері ісе. Ортмай гуманитар йек кетірушілер де кемеген. Хазір 312-ші етмені үрелер. Материал сатып алырға бірден-бір иғанашы. Татарстан нефтінің 60 жылығы есіміндегі парк болыша. Волонтерлар шахарының барлық ұйылшымаларына оқша жиу турында хотларда жіберген, бары тек шишма ойылғына жауап етіп оқша көшерген. Активистлар береге ішке үрген кібік келем, шынке мақсус операция дауам етем, әсоғышыларға етмәлер бек керек. Сөзің айынан аны қазір тезірек ұру юлын ойлап тапқанлар. Тактик насилкалар ясау юнәліші де бар, яшырыны япмалары, костюмлар да үрәлер. Хар кімні күнні бір сағат болса да етме ясауда қотнашырға шоқыралар. Шынки олар мұның біздің егітлеріні құтқаруына шана. Элік волонтерлар айтуынша солдатларға тушонка, темтімнар, ойықлар жібергенлер. Хазір соғышылар өзлері яшырыны етмелері сүрі. Антидронлар, рациялар, хам башқа жойланмалар да керек. Штаб ашылғаннан берлі олар күн сайын ішлейм. Волонтерлар керек болғанның барысына да әзір, ләкін өзлеріне гіне бұ ауырға туры келе. Штаб есімін өзгерткен хазір ол защиты 116 деп атала. Оңа 2 түркім кірі. Мегацентрның 10-ші павильоны хам Ассоль кафысы. Ештеріні патриотик тәрбиелеу турында сөйлейбіз. Әшінліқта бары тек әлігі пенсионерлар ғына патриот болып шыға. Олар солдатларының халін оңлы хам штабқа сұңғы тейінлерін алып келе. Өзлері айтуынша, бүгін волонтерларға болышу, ол ертеге Россия харбилеріне ердем ету деген сөз. 5 октябрьда Әлмәт драма театры 79-ші театр сезонын ошам. Яңартылған репертуарда 5 премьера күтілі. Біріншісі Туфан Мингнуллин драмасы мотивлары бойынша от қорағы спектаклі. Оны тамашашыларға сезон ашылышында тағдым етешекләр. 30 ноябрьда Муса Жәлил әсәрі бойынша 6-ші спектаклі күтілі. Декабрьда келесі елінің февраль һәм апрелінде ені 3 премьера көрсәтіләшек. Яңа проектлардан 12-16 сентябрьда драма театры Умар Лап лабораториясын уздырды. Онда Ойдар Зарипов, Дмитрий Огородников хам Анна Потапова эскизлар тагдим итте. Томашачыларга таныш болган пьесаларның яңа интерпретациялары күрсәтелде. Зей шахарында ирекле янгын сөндүрүчүлөр дружиналары арасында ярышлар узды. Башка еллардан айырмалы буларак быйыл дружиналар яңартылган полигонда күч сынашты. Ярышларны биздин ижат түркүмүдә күзәтте. Тілесе нинди хадеттен тыш халге әзір болу янгынны тез орада сөндіру хамыны профессионал рәуіште башқару. Энергетиклар орасындағы ярышларының мақсаты әнәшул. Адеттен тыш халлер министрлығы құтқарушылары келіп жеткенше, нәкміне ирекли янгын сөндіру дружиналарына жауаплылық юкленә. Электростанция сызықларынан 9 команды ярышларда күш сынашты. Ярышларда қатнашушылар ғадеттен тыш хал турындағы хабарны алу белән махсус кием киерге, электр жайланмасын сөндіруге, һәм зыян күрешіге беренче ярдәм күрсәтергә тиеш иде. Әлеге ярышларны уздыруда ирекле янгын сөндерү дружиналары гына түгел, станция җитәкчелеге дә әзерләнгән. Быел биредә полигон яңартылган, хәзер йөгерү дистанциясының озынлыгы арттырылган, полимер валчыклардан ясалган юллар куркынычсызрак та. Җиңүче цехлар мактау грамоталары белән бүләкләнде, беренче урын ияләренә күчмә кубок тапшырылды. Леногорскида танкистлар күнінде мақсус харби операция зонсында халяк болған Домир Исламов, Домир Ғилимханов хан Иван Цивун істелігіне бокс бойынша 2-ші турнир ұздым. Йоршар алдынан стадионда футбол матчы ұздым. Леногорскилар Мәскеу клубы білен шыраштым. Шулайық, Мәскеу велосипедшылары экстремал труплары білендам холықны тон қолдырды. Мәскеуден турбошоу командасы түрлі трюклар башқарды. Олар Россияның түрлі түбәкләрінен келген профессионал велосипедшылар. Сальто, бэкфлип, 360 һәм башқа дистәлеген трюклар көрсәттеләр. Уен қырында исә Леногорск һәм Мәскеуның ЗОВ футбол клубы арасында матч башланды. Башқала командасы ярты ел элек ұйышқан. Исемдәге Z һәм V аббревиатуралары патриотик мәғнәгә ие. Очрашу 6-6 исәбе белән тәмамланды. Матчтан соң Юный спорт комплексында Россия герое Домир Исламов җитәкчелегендәге танк экипажы истәлегенә бокс буенча 2-нче турнир старт алды. Рингта Башкортстан, Татарстан һәм Утмуртиядан 12-17 яшьлек 50 боксчы чыгыш ясады. Ярышларны Домир Исламовның тренері Альберт Сафин ұйыштыруға болған. Турнирні әзірлеу белән шұғылданушылар арасында Алис Жәләлетдинов та бар. Турнир нәтижелері бойынша боксшыларға спортмастерна кандидат есімі беріләшек. Әлеге ярышларда жеңушілерні һәм призерларына грамоталар, медальлар һәм кубоклар белән бүләкләделәр. Иң яхшы боксшылар, тренерлар, судьялар да белгіленді.
Тағы да көбірек еңалықлар хам топшырылар білен біздің сайтта танша аласыз. Біз социал шілдерлерді де бар, хабарлар юлағыз. Бүгінгі мінашулар, мен сіздің білен сау болашам. Сәлемет болығыз.